Тарих ағай. Елдің рухын көтеретін тағы бір жақсы жаңалықты сөздермен бөліскім келеді. Әйгілі Марал Ишанның Кенесары ханға сыйлаған Құраны табылды. Бұл еліміздің рухани өміріндегі елеулі оқиға. Марал Ишан барша қазаққа танымал адам болған. Ол төл тарихымызда ерекше орны бар Кенесары ханның үзеңгілес серігі. Бұл Құран екі ғасыр бойы қолдан қолға өтіп, ақыры шетелге шығарылған екен. Оны жанашыр азаматтардың, меценаттардың көмегімен Қазақстанға қайтарып алдық. Сәлем достар! Биыл 17 маусым күні Түркістанда өткен ұлттық құрылтайдағы президенттің мына бір жаңалығын барлығымыз көрген шығармыз. Және көпшіліктің ойына Марал Ишан кім деген сұрақ туындаған болар. Бүгінгі тақырыпты сол кісіге арнадық. Ендеше бастаймыз. Марал Ишан Сыр өңірі мен қазіргі Қостанай жеріне аты шыққан ғұлама кісі. Кенесары бастаған ұлт азаттық қозғалыстың рухани көсемі болған адам. Қазақ қоғамының дағдарысқа ұшыраған ұлттық рухын көтеруге бар ілім білімін жұмсаған Марал бабаның елдік қайраткерлігі өз алдына бір төбе. Кенесарының бөлесі әрі сенімді серігі ретінде отаршылдарға қарсы күресте білікті ұйымдастырушы ретінде көзге түсті. Сыр бойылық жұртқа егін егіп отырықшы елге айналуды да осы Марал баба нұсқаған. Сондай-ақ Бұхарада алған жоғарғы діни білімін шәкірт баулуға жұмсап, ғалымдар тәрбиелеген екен. Белгілі ақын Баянғали Әлімжановтың Марал Ишанның аманаты атты тарихи жыр баянында Марал бабаның қазақ тарихындағы күрескерлік, қайраткерлік ісінің қазіргі және болашақ ұрпақтарға өнеге ұлағат айтылған. Халықтың ортасындағы ұстаздық, емшілік қызметімен танымал тұлғаның отарлық езгіден қазақты құтқару үшін халықты ғазауат көтерілісіне бастаған көсемдік тұлғасымен патшаға қаһарлы хат жолдауда оның дара тұлға екендігін көрсетеді. 1821 жылы орыс патшасының жарлығы шыққан қазақтың жерін жаулап алып, халқын христиан дініне кіргізіп, құл есебінде пайдаланамыз деген. Соларға қарсы ғазауат соғысына шығып тоқтатқан кісі. Марал Ишаннан ілім алып, ишандық, мақсұмдық дәрежеге жеткен адамның саны 33 Ишан, 88 мақсұм дейтін. Оның бәрі діннің ғалымдары. 19 ғасырдың 40-шы жылдары Ырғыз бен Торғай жерінде орыстардың әскері пайда болғанда, Марал Ишан мен оның жақтастары оңтүстікке ығысады. Орыс инженері Николай Крафт ол туралы былай дейді. Марал Құрманов сепаратист арманшыл еді. Ол өзінің қандастарынан тек ойы мен рухы мен ерекшеленіп тұратын. Ол елінде үлкен реформа жасағысы келді. Қазіргі таңда Қостанай облысында Марал Ишанның есімі берілген мешіт бар. Мешіт ғимаратына 120 жыл болған. Міне достар, Марал Ишанның кім екені туралы біраз ақпарат бере алдық. Видеоны таныстарыңызға, достарыңызға жіберіңіздер. Тағы да қызықты мақалалар оқыңыз келсе, e-history.kz сайтына кіріп, қызықты мақалаларды таба аласыздар. Тарих ағай.